Былғары қолғап шеберлер арасында дүбірлі дода өтуде. Ермек Серіковті еске алуға арналған бокстан жастар арасындағы ашық республикалық турнир бастау алды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Кеншілер астанасында бокстан үш дүркін Азия чемпионы. Кадеттер арасында әлем чемпионатының күміс жүлдегері Ермек Серіковті еске алуға арналған республикалық турнир кезекті мәрте өз жалғасын тауып отыр. Ермек Серіков 1989 жылы 10 маусымда Қарағанды облысы Шахтинск қаласында дүниеге келген. 7 жасынан бастап бокс спорт түрін жанына серік етіп көптеген халықаралық турнирлардың жеңімпазы атанған. Өмірінің қысқа ғана уақытына қарамастан чемпионымыз артынан жастар үлгі тұтар үлкен із қалдыра білді. 4-ші рет ұйымдастырылып отырған жастар арасындағы дүбірлі дода чемпионды 1 минут үнсіздікпен еске алудан басталды. Еліміздің даңқты былғары қолғап шебері Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында өтіп жатқан аталмыш жарысқа республикамыздың әр облысынан жиналған 70-ке жуық жас боксшы қатысып, өзара мықты анықтауда. Сонымен қатар бұл жарыста боксшылардың өнерін Қазақстан Республикасының ұлттық құрама командасының бас бапкері Ғалымбек Кенжебаев тамашалап, талантты жастарды қарастыруда. Және құрметті қонақтар арасында қарағандылық бокстың қазіргі жұлдызы Абылайхан Жүсіпов те болды. Боксшымыз аталмыш жарыс жайында арна тілшілерімен ой бөлісті. Жыл сайын осы Ермек Серіковті еске алуға арналған турнирді облысымыз өткізгеніне өте қуаныштымыз. Себебі бұл біздің ағамыз болып келеді. Кезінде жарқ еткен жұлдызымыз. Осы кісіге қарап көптеген боксшылар үлгі алып, осы Ермек ағамыз сияқты боксшы келген. Сол себепті осындай спортшыны ұмытпай жыл сайын атсалысып осындай турнир өткізгеніне өте қатты қуаныштымын. Ермек Серіковті еске алуға арналған турнир жастар арасында өтсе де, боксшылар тәжірибелі екендігі айқын көрініп тұр. Теміртаулық 16 жасар Дидар Төребеков бұл жарыста 49 келі салмақ дәрежесінде күш сынасып, жүлделі тұғырдың биігін орын табуға ниетті боксшылардың қатарында. Дидардың бокс спорт түрін жанына серік еткеніне 5 жыл болды. Осы уақыт аралығында көптеген жарыстарға қатысып, жеңістерімен көзге көрінген спортшы. Кадеттер арасындағы Қарағанды облысының чемпионы, болашағынан үміт күттірер боксшымыз өзінің алғашқы жекпе-жегін айқын жеңіп, арна тілшілеріне сұхбат берді. Мен әлі жастар арасында емеспін, мен әлі кадеттер арасындамын. Мен кадеттер арасында Қарағанды облысының чемпионымын. Сосын зонаның пересің участнигімін. Бұл менің жастар арасында екінші жарысым. Ермек Серіковті еске алуға арналған турнир Кеншілер астанасында 3 күнге созылмақ. Жарыс қорытындысы бойынша жүлделі тұғырдан орын тапқан спортшылар грамота және медальдермен марапатталады. Алайда спортшылар үшін бұл жарыстағы басты мақсат бокстан ұлттық құрама сапына өтуге сәтті ойын көрсету. Осылайша болашақта ел құрамасының мүшесі атану болып табылады. Бекежан Ардақұлы, Александр Кирьянов, Николай Шевелев, 5-ші арна.